Ассалаумағалейкім, тірлігі бекем, татулығы мығым қазақ елі. Армысыздар, келбеті көркем, мінезі сырба, сабыры дархан, тұлғасы тұтас сірелі. Төл арнаның тікелей эфирінде жағымды жаңалықта жаршысына айналған ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Біз өзіңізбен қайта қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Бүгін қазан айының 17-ші жаңасы сейсенбі. Олай болса, бүгінгі күнге жоспарлаған шаруаларыңыз жеңіл шешімін тауып, күн сәтті өтсін дейміз. Алдағы 1 сағат 20 минут бойы сіздерге қызмет жасайтын мен Әзиз Сейдалы және әріптесім Альбина Байдисенова. Әзіз, көрендеріңізге жағымды жаңалықтарымызды айтып сүйінші сұрамадық па? Мен де осы жағымды жаңалықпен бөлісуге асық тұрмын, Альбина. Олай болса, көрермен назарына айта өтейік, Үндістанның астанасы Нью-Дели қаласында велоспорттан ерлер арасында өткен Азия кубогында жерлесіміз Асылхан Тұрар алтын жүлдені иеленді. Асылхан велоспорттың ең ауыр түрі омниум жарысында жеңімпаз атанып, еліміздің абыройын сақтатты. Сондай-ақ жекелей жарыста қола жүлдені еншілеп, Қазақстан құрамасының қоржындағы жүлделер санын еселей түсті. Біз өз кезегімізде әрине Асылханды жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Әрқашан бағындырар белестерің мен алар асуларың көп болсын дейміз. Жағымды жаңалықтармен бастау алған жаңа күн одан әрі тосын сыйларға толы болсын көрермен. Ал біз хабарымыздың шымылдығын әдеттегідей күндерек айдарымен ашамыз. Бүгінгі күн тарихта қандай маңызды оқиғасымен есте қалды екен, бірге білейік. Бүгін кедейшілікті жою жолындағы халықаралық күрес күні. Айтулы күн Біріккен Ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Хавьер Перес де Куэльярдың бастамасымен қабылданған. Ал ақшта негр нәсілділер поэзиясының күні. Америкада қара нәсілдер арасынан шыққан тұңғыш ақын Юпитер Хэммонды еске алу мақсатында жыл сайын атап өтіледі. 1992 жылы 17 қазанда Қызылорда облысының Қазалы ауданында қазақ халқының отаршылдық езгіге қарсы ұлт азаттық күресінің көшбасшыларының бірі Жанқожа батырға ескерткіш орнатылды. Дәл осы күні Өскеменде менің қалам атты қоғамдық қор құрылды. Сондай-ақ 2007 жылы Қазақстанның футбол құрама командасының 3w.sbornaya.kz атты сайтының тұсаукесері өтті. Жобаның мақсаты жас қазақстандық команда жайында ақпарат тарату, жанкүйерлерді біріктіру. Әзіз, бүгін байқайсың ба, күн бұлтты, жаңбыр жауатын сияқты ма, қалай өзі? Жалпы енді Альбина, күз мезгілінің негізгі ерекшелігі де осы құбылмалы ауа райы ғой. Жалпы енді синоптиктердің болжамы бойынша бүгін біздің өңірімізде жауын шашынды болуы мүмкін. Білесің бе, осы кейбір жұлдыз белгілері осындай шуақты күндерді жақсы көрсе, ал кейбіреулері осындай бұлтты, жаңбырлы күнді ұнатады екен. Мұның өте қызық дерек екен. Осы Альбина бүгінгі барша жұлдызнама белгілеріне арнаған астрологтардың жұлдыз жорамал белгілерін айдарынан бірге таныс болсақ қайтеді. Келісемін әрине, себебі көрермендеріміз де жұлдыз жорамал айдарын асыға күтіп отырған болар. Тоқты, сүйіктіңізге қайта ғашық боласыз. Арадағы қарым-қатынастарыңыз туралы жиі ойлайсыз. Осы уақытқа дейін ренжісіп жүрген болсаңыздар, қайта табысасыздар. Торпақ, жақын арада атқарылуы тиіс жұмыстардың тізімін жасаңыз. Барлық мақсатқа тек жоспармен жететініңізді ұмытпаңыз. Егіздер, кейбір нәрселерге басқаша көзқараспен қарайтын уақыт келді. Белсенділігіңіз бен мақсат қойғыштығыңыздың арқасында көп нәрсеге қол жеткізуіңіз ықтимал. Шаян, бүгін жақын адамдарыңыздың, достарыңыздың мәселелерін шешумен айналысасыз. Апта соңына қарай бір уақыт қауырт тірліктен арыласыз. Арыстан, бұл белгіде туғандарға сәтті кезең орнайды. Басы бос арыстандар сүйіктісін кезіктіріп, отбасылы арыстандардың жанұяларында көптен күткен жағымды жаңалық болып қалуы мүмкін. Бикеш, бүгін қандай да бір маңызды шешім қабылдаудың қажеті жоқ. Кейбір мәселелерден айналып өтуге тура келеді. Таразы, жұмыс басты болып, қауырт істер көбеюде. Сол себепті айналаңыздағы адамдарға қатты сөйлеп, ренжітіп қойдан аулақ болғаныңыз абзал. Саршаян, бүгін бір жақсы іс жасап, беделіңізді жоғарылатасыз. Белсенді болуға тырысыңыз. Міндетті түрде жолыңыз болады. Мерген, мақсатыңызға жетіп, жығылудан бұрын мүмкіндігіңізді бағамдап алғаныңыз жөн. Бұл жағдаят қызмет барысына байланысты орын алуы мүмкін.
тауешкі. Кез келген тыңдаушыға ағыңыздан жарылып, өзіңізге және жақындарыңыздың абыройына нұқсан келтіріп, алудан сақтаныңыз. Барлығына бағаны әділетті түрде беруге тырысыңыз. Соғыңыз. Бүрімен ренжісуден, сөз таластырудан сақтаныңыз. Қандай жағдай болмасын, маңызды шаруаға бөтен адамды араластырмаңыз. Балықтар. Дәл қазір жеке өміріңіздегі қиын мәселелерді талқылап, олардың шешімін табатын уақыт, сүйіктіңізбен сөйлесіп, түсінісетін уақыт та келген сияқты. Қадірменді көрермен назарына 26 қазан күні сағат 18:00 және 20:30 Қазақстан Қызылорда телеарнасының концерт залында жас әнші Нұрболат Абдуллиннің жеке шығармашылық кеші өтпек. Егер керемет кештің куәсі боламын десеңіздер, концерт билеттерін Қазақстан Қызылорда телеарнасының ғимаратынан сатып алуларыңызға болады. Келіңіздер, көріңіздер, құрметті ән сүйер қауым, әдемі ән тыңдап, өзіңізге демалыс сыйлаңыз. Қазір Нұрболат Абдуллиннің «Сен қорқақсың» әнін ұсынамыз, олай болса, қабыл алыңыздар көрермен. Өзің көлдей тас толым саған құшақ ашып көрдім сен келмедің неге сендей солым мен көрмедім құшағымда тербелмедің жүрегіңнен түр бермедің неге ұялып жүрсің маған қарауға айтшы сен соншама кімсің сүйіп қалу күйіп жану қиын маған да келмейсің сен сертіңді бермейсің бе сенесің бе сенбейсің бе маған енді бәрібір жүрек жылап қала берді жалынбаймын саған енді тағы да айта маған енді бәрібір қызығып жүрсің келем демейсің бәрін жан қалауын білсін сағынышты нөл дейсің енді не дейсің ал сен қорқақсың келе алмайсың келе алмасаң не қалдайсың қорқақ болмасаң сүймей қалмасаң сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба сен қорқақсың келе алмайсың келе алмасаң не қалдайсың сүймей қалмасаң сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба Кел алмасаң, не қалдайсың, қорқақ болмасаң, сүймей қалмасаң, сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сен қорқақсың, кел алмайсың, кел алмасаң, не қалдайсың, қорқақ болмасаң, сүймей қалмасаң,
жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы күн сайын халқымыздың ежелден тұтынатын заттары мен түрлі бұйымдарын бір жәдігер айдарына назарларыңызға ұсынуды дәстүрге айналдырды. Бүгінде бұл дәстүрді бұзбай ұлттық құндылықтарымызды ұлықтау мақсатында аймағымыздағы мұражай қорына енген ең көне бұйымдардың бірі алқа шекейін ұсынамыз. Ендеше қадірменді көрермен, назарларымыз бір жәдігер айдарында болсын. Алқа бірнеше бөлік асыл тастардан тұратын топсалы шынжыр арқылы тағылатын мойын әшекейі. Алқа бойтұмар тәрізді негізгі төрт бөліктен тұрады. Бірінші бөлік өсімдік тектес, өрнекпен әрленген құс мұрын тәрізді, және екі жатында домалақ пішінді үш тасы бар. Ал екінші бөлігі бойтұмар тәрізді жасалынып, домалақ пішінді тас ортасына бекітілген. Үшінші бөлік айналасы сүйір оюмен әшекеленсе, төртінші бөлігі айшық тәрізді жасалынып, өсімдік тектес өрнегімен әрленген. Әр бөлік өзара шынжырлармен байланысқан. Ромб тәрізді алты шынжырлы салпыншағы бар, және шынжырлы мойын бау бар. Материалы күміс, металл қоспасынан жасалынған. Технологиясы жапсыру, бекіту, нүктелеу, шынжырлау. Музей қорына 1992 жылы түскен. Әлбина, бүгінде енді біздің сыр өңірін қарап отырсақ, жыл сайын күн санап, ажарланып, түрленіп келеді ғой. Мынау заманауи ғимараттар бой түзеп келеді. Тұрғын үйлер, мынау сауықтыру кешендері, медициналық мекемелер, мектептер бой түзеді, балабақшалар ашылып жатыр. Жалпы енді мынау сол жағалауда игерілуде. Бұның барлығын қоссақ, санына жетпейміз ал. Дұрыс айтасың, Айзиз, әрине. Жалпы енді жұрда біздің елбасымыз осы сыр еліне жасаған сапарында бұл бағытта жалпы атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталып, өз көзімен көріп, оң бағасын берген болатын. Қадірменді көрермен, осы да біз бағдарламамызға келген мейманымызбен өздеріңізді таныстырып өтейік. Қалалық мәслихат депутаты Бақыт Береке 2030 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Қайрат Ерназаров. Құрметті көрермен, егер мемамызға қояр сауалдарыңыз, не қосар пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефонымыз әдеттегідей 279020, қала коды 7242. Қайрат Шаршыбекұлы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Биылғы біздің еліміздің, біздің аймағымыздың негізгі ерекшелігі бұл 199 жылдық мерекесін атойлап, атап өтуі. Негізінен енді біздің сыр өңіріне саралай отырып, мынау өзіңіздің пікіріңізді айтып отырсаңыз, осындағы құрылыс саласы турасында әлгінде енді айтып отырмыз, бүгінде түрлі ғимараттар бой түзеп жатыр. Айлап, күндеп, жылдап біздің сыр өңіріміз мынау ажарланып, түрленіп келеді. Жалпы енді мынау сіздің ойыңызша қалай? Енді өздеріңізге белгілі, жақында осыдан бір апта бұрын, 10 күн бұрын елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы өзі келіп кетті. Келіп осы жалпы біздің қаламызда болып жатқан, жалпы облыстарымызда болып жатқан осы құрылыс саласымен танысып, және де өндірістік ауыл шаруашылығы жағымен бәрімен таныстырып кетті. Ондағы оның бағасын беріп кетті. Жалпы құрылысқа өздеріңіз білесіздер, сол жақ жағалаудың, көпірдің соны ар жағын бәрі көріп, бәрін бағасын беріп, сонымен танысып кетті. Жалпы сыр бойының, сыр өңірдің жалпы құрылысы бір мақтанатын жағдай. Соңғы жылдары біз үштікке ендік. Үштікке енгенде енді бірінші Астана, Алматы, біз бұның өзі шүкір. Әрине, үлкен мақтаныш. Өйткені оған осы соңғы жылдың өзінде де мысалға 55 әлеуметтік нысанның, мысалға 41 көп қабатты үй болса, 91 шақырым жаңағы инфрақұрылымдар, жаңағы коммуникация дейміз, сол сияқты инфрақұрылымдар жүргізіп жатыр. Бұл соның дәлелі де. Мысалға өздеріңіздер білесіздер, соңғы жылдары біздің Қызылорда қаламызда да құрылыстар қарқынды жүріп жатыр. Ол өздеріңізге белгілі, көп жаңадан аудандар ашылды. Мысалға айтып кетейік, мынау СПМК 70 жақтан, Арай жақтан, Сәулет жақтан, Шұғыла жақтан, Жаппасбай Батыр жағынан, сол көшелердің бойынан
жаңадан аудандар, мультик аудандар бой көтеріліп, өздеріңіздер негізінде жоспар бойынша 80-ге жақын осындай үйлер салыны керек. Бүгінгі күнде 40-45-ге жақын үйлер уже салынып, 3000-нан аса пәтерлер адам егелеріне бек тапсырылып, көп адамдар үйді болып жатыр. Қоныс тойларын тойлап жатыр. Енді Құдайға шүкір, енді бұл шынын айту керек, соңғы жылдардағы біздің үлкен жетістік. Әрине, сол бұл біздің елбасымыздың өзінің салиқалы саясатының және де осы облыс қала басшыларының осы өздерінің осындай ұйымдастырып, өстіп болып жатқан арқасы екен. Құрылыс, әрине құрылыс өте әр елдің экономикалық қарқыны мен әлеуметтік жағдайының бәрі құрылыстың жүруіне байланысты. Құрылыс қалай жүріп жатса, және сол елде құрылыстың қарқынына қарап, мысалға әлеуметтік, тойсы жаңағы экономикасының қандай екенін білуге болады да, егер тым тырыс болып жатса, ол значит жағдай төмен деген жағдай. Сондықтан да біздің қаламызда соңғы жылдары құрылыстар өте жақсы жүріп жатыр. Және де оған сырттан келіп ешкім салып атқан жоқ. Осы құрылыс өзіміздің осы жергілікті жігіттер, жергілікті фирмалар, мекемелер, құрылыс мекемелері жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді осы орайда бүгінде осы аймағымыздың құрылыс саласы қарқынды дамуына осы септесіп отырған компаниялардың бірі бұл енді әрине Бақ-береке 2030 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жалпы енді бұл мекеменің құрылу тарихына тоқталсаңыз, жалпы бүгінде бұл немен айналысады, жұмыс барысына тоқталсаңыз. Құрылу тарихы енді алғашқы кездерде өздеріңіздер білесіздер, бізде 2000 жылдан кейін құрылыс енді шамалы қиындау болды. Сол 2004-ден бастап жүре бастады енді. Сол уақыттан бастап осы құрылыс жағында жалпы осы тек қана Қызылорда облысында емес, но Атырауда да, жаңағы Жаңаөзенде, Астанада, сол Ақтау облыстарында жұмыс атқарылды. Енді алғашқы кезде жалпы біз мынау ауызсу жағымен жұмыс істедік. Одан қалды жаңағы орысша скважин дейміз ғой, су бұрғылау жағымен. Сондай су бұрғылау және осы жалпы құрылыс үй салу жағымен осы жағымен айналысып келе жатырмыз. Енді құрамымызда қазір бүгінгі күнде 180-нен аса құрамымыз адамдар жұмыс істейді. Жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Оның ішінде тек қана осы үй салу емес, оның ішінде жаңағы скважинда қазамыз, оның ішінде жаңағы мұнай жағында да жұмыс істеп жатырмыз. Оның ішінде кәріз жолдары, кәріз құбырлары, ауызсу құбырлары және де ауыл шаруашылық жағында да сондай жұмыстар атқарылып жатырмыз. Енді бұл өте қай саласы болса да өте қызық. Әрине. Өте қай саласы да болса қызық, мысалға оның жұмыстың жаңағы үлкен кіші жоқ дегендей соның бәрін атқарып жатырмыз. Қайрат Шаршыбекұлы, енді бүгінгі таңда осы мекеменің мұрындық болуымен қандай маңызды жобалар қолға алынып жатыр және де бірлесе жұмыс жасап жатқан жұмыстарыңыз турасында да тоқталыңыз. Енді маңызды жұмысты мекеменің жалпы атқарған маңызды жұмыстарына тоқтай кететін болсақ, біз 2007 жылдары осы мына Қызылорда қаласының ауызсу мен таза ауызсу мен қамтамасыз, жер асты суымен қамтамасыз сол кезде басталды. Сол кезде басталып, оның проекті бекітіліп, сонда жаңа геология и геологоразведка деген Ахмет Сафин атындағы үлкен не бар, институт бар. Оның директоры Қаныш Сәтбаевтың немересі Ғалымжан Сәтбаев. Қазір ол кісі мына дүниеден өтіп кетті. Сол кезде сол кісімен бастауымен проектілер істеді. Біз сол проектке қатыстық. Ауызсудың мынау жалпы есебін шығару туралы, жер астындағы ауызсу есебі қалаға қай жылға жетеді, қанша жылға жетеді. Біз сол жобаға қатыстық. Сол жобаның бастан аяғына дейін жүріп, соның есебін бәрін шығарып беруге қатыстық. Және де одан кейін сол жобаның әрмен қарай осы қаланың ішінде 58 скважина қазылды. 420 метрге дейін, 530 метрге дейін қазылды. Соның 38-ін біздің мекеме қазды. 58 скважина. Сол жоба және де осы мына аудандық Қызылорда облысының аудандық нелерінде де үлкен-үлкен жобаларға қатыстық. Ол енді қай жағында болса да үлкен-үлкен жобаларға осы ат салысып келе жатырмыз. Соның ішіндегі біреуі мына Сырдария ауданының орталығындағы кәріз бен ауызсу, бүгінгі күнде кәріз жолдары мен
ауыз су жалпы со құбырларын жүргізу және скважиндарын қазу бүгінгі күнде ол жұмыстарымыз мінекі бүгінгі күнде 7-8 жыл болды. Бүгінгі күнде қалай салып кетсек солай істеп тұр. Жалпы судың өзі қызық нәрсе, негізінде өздеріңізді білесіздер. Мынау жер беті, мынау жер беті де адамның денесі сияқты 80%-дан судан тұрады. Вот енді бір қызық жері, мен де сіздерге сұрақ қояйын. Сол 80%-дың неше пайызы ішуге жарайды? Мысалға. Бір 50% деп айтсақ қалай болады? 50% емес. 1% ғана ішуге жарайды. Жер бетіндегі. Қалғанның бәрі ащы су. Сондықтан бұл ауыз суға, әсіресе жерасты суларына қатты мән беруіміз керек. Сондықтан біз сол жағына, экология жағына, басқа жағына, сол жағынан да енді бір жағынан и құрылыс архитектура жағы, и мына жағында да сол қосымша алып келатымыз. Бүгінгі күнде жалпы Қызылорда облысындағы бүкіл жер асты суларының архивтері, архив дейміз ғой, мысалы қай ауданда, қай жерде, қай қыртыста су жатқандарын біз оны неше жылдан бері қазып өзімізге архивтеп, өзіміз сонда үлкен бір неміз бар. Геологиялық барлау жұмыстары. Геологиялық бағдарлама жұмыстарымыз бар. Солайша. Ал енді мынау осы мынау енді құрылысқа айта береміз. Жалпы мынау ауыз суға келетін болсақ, тағы да бір былай енді бір қызық нәрсе болса айтып кетейін дегенім. Тағы да бір қызық жағдай болды. Біз Жаңақорған ауданында ауыз суды біз барлық аудандарда құбыр қазатын болсақ, ояқта біз таудың үш жағынан бұлақтан тартып ауылға су кіргіздік. Бүгінгі күнде сол ауыл тоқсыз, несіз сол бұлақтан кәдімгі үйінде су ішіп отыр. Сондай жұмыстар, кереметте, сондай сияқты небір керемет жұмыстар болды. Жаңағы мынау судың жер астын зерттегенде де біраз қызықтар болды. Сол сияқты енді мынау құрылыс жағына келетін болсақ, осы өздеріңіз білесіздер, осы соңғы 5-6 жылдың ішінде қалада біраз құрылыстар, үйлер салынды. Оның ішіндегі осы сіздердің компанияларыңыз, жаңа Бақберек 2030 компаниясының мұрындық болуымен қанша құрылыс нысандары салынды бой түзеді осы соңғы жылдары? Енді бұл жерде осы Қызылорда қаласында өзі 16-17 құрылыс мекемесі бар. Әр қай аудан салынса да оны бір фирма, бір мекеме орындалмайды. Өйткені олай болса ұзаққа созылып кетеді. Сондықтан әр мекемеге бір үйден, екі үйден сөйтіп салынған. Сондықтан біз қай аудан болса да соның әр фирманың өзінің бір үлесі бар. Әр қайсына бір үйден, екі үйден біз мысығамына біздің Бақбереке мекемеміз біз СПМК ауданында салдық, біз Арайда да салдық, біз мынау Сәулет ауданында да салдық, Шұғылада да салдық, Жаппасбайда да салдық. Бүгінгі күнде енді мынау айтып кететін жағдай құрылыс жағдайында қазір мынау былтырдан бері Самұрық қазына фондымен бірігіп біз 5 үй салдық. Барлық саны 400 жаңа квартира ғой, енді 400 квартира үйді салып бітірдік. Оның біреуі мына Жаппасбай көшесіндегі болса 170 квартира, 400 квартира бүгінгі күндегі мынау Қорқыт Ата несінің кешеніндегі анау жағалаудағы Тәуелсіздік жағалауындағы 4 үй бүгінгі күнде бәрі беріліп, бәрі бітті, жұмыс аяқталып, қазір енді жаңағы берілу процесі жүріп жатыр. Қайрат Шашбекұлы, енді осы сұрақты айтып отырсаңыз, біздің осы өңіріміздің бас жоспарына сәйкес сол жағалауды игеру жұмыстары жүзеге асып жатыр, қарқынды жүзеге асып жатыр десек те болады. Жалпы енді сіздің мекеме онда қандай ғимараттарды салып жатыр, әлде жоспарда бар ма? Енді сол жағалау өздеріңіз білесіздер, ол жалпы біздің қаламыздың бас жоспарына енген нәрсе. Ол өздеріңіз білесіздер, 10 жылдан бері айтылып келатқан нәрсе, бірақ енді оған дейін ешкім қолға ала қойған жоқ. Осы мынау облыс басшысы Қырымбек Елеуұлы Көшербаевтың басшылығымен десек те болады. Енді осы мынау әрине ел басын айтамыз. Мынау былтырдан бері көпір салынды, өздеріңіз білесіздер, ашылды, қуандық. Жақсылықтың бір басталғаны қуандық. Көпір, жаңадан көпір. Көпір деген жалпы бір керемет нәрсе. Көпір, жол, басқа деген сол сияқты. Сол мынау өзі сол жағалаудың өзі бас жоспар бойынша 1532 квадратный, то есть гектар бөлінген жер. Онда негізінде келешекте 15 өзі ауданға бөлінген. 15 ауданның
11 жалпы үйлер салынатты. Үш аудан жан парктерге, жанағы бассейн, басқа-басқа нәрселерге бөлінеді. Біреуі жалпы осы индустриялық нәрсеге бөлінеді бір аудан. Соның ішінде біз осы биыл бастап кеттік жұмысын сол жағалаудың. Онда қазір 18 тұрғын жаны көп қабатты үй құрылысы басталып кетті. Және де 320 орындық балабақша құрылысы басталып кетті. Және де айтып өту керек, болашақ университетінің үлкен главный корпусының құрылысы басталып кетті. Оны біз жалпы схемасын, архитектурасын көрдік. Керемет болашақ университеттің сыртқы көрінісі де бүгінгі күнде сол сояқтан 18 көп қабатты үйдің біз бір үйді біз салып жатырмыз. Жаңа айттық қой, жаңа 17 мекеме сол 17 мекеме сол атсалысып не қылып жатыр. Жалпы енді Құда қаласа, бұл жақсы бастама, өйткені құрылыс барысы қалай енді? Құрылыс барысы қазір қарқынды жүріп жатыр. Тағы да бір айтып кететін нәрсе бар, ол 18 көп қабатты үйдің бәрі де өзіміздің әр мекеменің өзінің қаражатына салынып жатқан үйлер. Бұл жаңа өздеріңіз білесіздер, орысша айтқанда жаңағы ГЧП дейді ғой, ГЧП несімен салынып жатыр. Бізде кешегі жаңағы Самұрық Қазына мен осы он жағалау дейміз ғой, он жағалауда 400 квартиралық үйді салғанда да ол да сол Самұрық Қазынамен бірге отырып жаңа ГЧПмен, ГЧП дегеніміз жалпы мемлекеттік жекеменшік жаңағы не деп сол сонымен ондағы Самұрық Қазынаның жалпы салған салымы өзі 100%-дан 80% Самұрық Қазына, 20% біз салып отырмыз. Общий құны 4 миллиард 650 миллион. Соның 80 қаражатының 80% Самұрық Қазына салса, 20% біздің Бақбереке мекемесі салып бүгінгі күнде сол сияқты. Ол жақта да сондай жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Енді Құда қаласа, әр нәрсе әсте дейді ғой, Құда қаласа ояқта да бір керемет. Енді жалпы ояқтың архитектурасы, ояқтың біз қатты мән беріп жатқанымыз бірінші сапасы мен сосын сәніне мән беріп жатырмыз. Өйткені ояқтың жалпы облыс басшысының тапсырмасымен ояқта негізінде мынандай замани шығыс келбеті сөйтіп сондай болатын дейді. Шығыс стилі дейміз ғой, енді мен қазақша айта алмай едім. Сондықтан сол шығыс стилімен жалпы келешекте сондай қалашық болады. Шығыс стилінде сәні мен сапасын айтып жатырсыз. Жалпы енді осы құрылыс бейнесіне сіз қандай баға бересіз өзіңіз құрылысшы ретінде? Және біздің осы бұл саланың бүгіні мен болашағын қалай елестетесіз, көз алдыңызға осыған тоқталсаңыз? Жалпы әр қаланың, әр мемлекеттік нәрсесі жалпы құрылысқа байланысты екені мәлім. Жалпы енді әрине бізде бүгінгі күндегі көп үйлер, жекеменшік үйлер салынып жатыр. Мысалға басқа нелер салып жатыр қазір жалпы. Архитектура жағынан келгенде біраз өзгерістер бар. Өздеріңізде көріп жүрсіздер ғой. Қаланың өзінде, он жақ бетінің өзінде соңғы осы 5 жылдың ішінде қатты өзгеріп кетті. Мысалға мынау Жібек жолы көшесі, мысалға үлкейген сол сияқты мынау Қорқыт ата, ана жақтағы Әл-Фараби көшесі, жалпы қаланың ішіндегі көп келбеттер көбісі өзгеріп бір әдемі бір не жылдан жылға қала. Мынау даже мынау соңғы кеше ғана бір жігіт келіп кетті неден Павлодардан. 3 жыл болмаған екен біздің Қызылордада. Сол 3 жылдың ішінде айтып кету, 3 жылдың ішінде қалай өзгеріп кеткен деп. Иә, көп сырттан келген қонақтар сондай баға беруде. Сондықтан ләйім жақсарып атса, жаңарып атса, оның бәрі жақсы ғой. Мысалға мен сіздерге бір кішкентай тонкостын айтып кетейін. Сол жоғалаудың құрылысы тулары неге бұл қазір керек болып жатыр? Сол жоғалау, мысалға сол жоғалау бізде, мысалға Астанада сол жоғалау деген бар. Сол жағалауды көріп Астана секілді болып жатыр екен сіздіңдер деп просто сол жоғалау деген сөздің өзі біз ана күні бір жігіттермен өзімізше ойлап шығарған ойымыз ғой, былай философиялық ой дейді ма, сондай ойлағанбыз. Жалпы сол жоғалау деген бір жақсылықтың, бір жаңалықтың, бір әсемдіктің бір символы сияқты сол сөз. Өйткені
Астанада сол жоғалап қандай керемет. Әрине. Біз бұрын сіздер білмейсіздер, біз 90 жылдар ең бірінші шетелге барғанда, ананда үйлерді кіргенде аузымыз ашылатын. Ау, еткен архитектура, масқарамдау, 50 этаж, 40 этаж деп, ана Құдай-ау, мына Қытайдың өзіне барғанда ауыз. Қазір менің бір қуанатыным, біздің балдарымыз мысалға Астанаға барып, енді ол әрине Астана біздің ел басымыздың өзінің авторлық қайталанбас қолтаңбасы. Рас қой? Иә, керемет, керемет айтатын жоқ. Біздің балдарымыз соны көріп, ананда архитектураны көріп, анандай мысалы бір хан шатырының өзі, құрылысының өзі біз барсақ, мен бірінші барған кезде хан шатырының анау төбесінен шығып, каждый болтына гайкиді қарап шыққан, қалай салынған, қалай не қалған, керемет айтатын жоқ. Біздің балдарымыз мысалы біз сияқты ауыздары ашылып, таңғалмай шетелге барғанда көрді. Көрген солай ғой, мысалы северный сияние здание сол сияқты. Біздің Қызылордада Құда қаласы бір шығыстың бір замони бір стилімен, бір архитектурасымен келешекте сондай болып жайнап жатса, біздің балдарымыз өзіміздің елімізде сол жерде жайнап жүрсе, сол архитектураның конечно нұрдың үстіне нұр болады. Қайрат Шашыбекұлы, мына енді мынау айтып жатырмыз ғой, елбасы да өзінің таңданысын білдірді жұмыс сапарымен келген кезде. Жалпы енді өзіңіз мынау осы біздің өңіріміздің мынау жапан жатқан даладан осы сол жағалауды игеріп бүгінде үлкен құрылыс алаңына айналды. Жалпы мынау сол жағалауды игерудің негізгі маңыздылығы турасында да сіздің бір пайымыңызды естісек. Маңыздылығы алып жалпы біздің қаламызда бүгінгі күнде 286 мың халық тұрады. Енді жұрттың дүниеге балдардың дүниеге келуімен былай есептесеңіздер, 2025 жылы 2035 жылдар біздің қалада 320-335 мыңға дейін халық жетеді саны. Бүгінгі күндегі өсім тоқтамаса, соған жетеміз. Значит, бізге не керек? Бізге, значит, жаңа аудан керек. А ол ауданды біз қазір дайындамасақ, біз оған дейін отырсақ, олар дүнияға келіп, біз бүгіннен бастап соған дайындалуымыз керек. Вот секрет сонда, сол жағалаудың. Оны әрине, мынау тағы айтып келеді, енді жақсылығын жақсылығын айт, мерей тасын деп, әрине облыс басшысының еңбегі бар. Қаладағы істелініп отырған, ол кісінің соның бастауымен, әрине қаланың басшысының жаңағы іскерлігі, соның жаңағы тапсырмасының бәрін ойдан шығарып орындауы, әрине оның бәрі бір көңілден шығатын нәрсе. Мен как елдің осы қаламыздың депутаты ретінде әрине біз қуанамыз жақсылыққа. Сондықтан оның жаңағы өзіңіздің сұрағыңыз, біз соған дайындалуымыз керек. Мен, сіз, бәріміз соған дайындалуымыз керек. Дайындалуымыз керек. Өйткені 2035 жылы біздің жаңағы қаламыздың саны 350-ге жетіп атса, бүгінгі 286-ны 350-ге жетіп атса, значит біз 65 мың халыққа уже орын дайындауымыз керек. Сол мәселе жоқ. Біздің бағдарламамыз Қайрат Мырза тікелей эфирде болғандықтан сізбен қоштасуымызға тура келіп тұр. Жақсы әсерлі мазмұнды сұхбат бергеніңізге, осындай алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге сіздерге де рахмет білдіреміз. Осындай халық игілігіне жасап жатқан жұмыстарыңыз әрқашанда жемісті, табысты болсын дейміз. Тілектеріңіз жана берсін. Сау болыңыз. Рахмет. Сіздерге де рахмет. Еңсесі биік егемен ел, бақытқа мәңгі бөлене бер. Әлемге атың әйгілі бол, көркейіп таза көгере бер. Бабадан қалған кең даласы, егелік етер енді алашым. Мен үшін мынау жер бетінде жер жоқ, жалғыз сен ғанасың. Қазағым киелім, басымды мен иемін. Туған ел өзіңді дәлменді сүйедігін, дәлменді сүйедігін.
соқса боз даланым, жадырап жаным, мәз боламын. Туған жер сенен жарап кетсе, сағыныш пенен жыр жазамын. Қуатты елсің, айбарлысың, достыққа бере жайдарысың. Береке бірлік бәрі де сенде, ойыған оқтың қаймағысың. Қазағым киелім, басымды мен киемін. Туған ел өзіңді дәл менде сүйеді кім, дәл менде сүйеді кім. Осы грейплинг деп аталатын спорт түрін бұрын соңды естігенсің бе? Әрине естідім, Альбина. Енді менің пайымша қателеспесем, бұл спорт түрі алғаш рет Еуропа елдерінде басталған екен. Енді бертін келе, бүгінде мынау әлемнің түкпір-түкпірінде қарқынды дамып келеді. Солай ма? Енді бүгін мен кішкентай інім осы спорт түріне қатысамын деп еді. Ал мен бұрын соңды бұндай спорт түрін естімеппін, маған бір қызық болып отыр. Жалпы бұл өзге спорт түрінен, бұл грэплинг спортының ерекшелігі неде деп ойлайсыз? Негізгі ерекшелігі, Альбина, бұл спорттың негізгі ережесінің болмауында. Дегенмен де бұл спорттың ережесі жекпе-жек секілді емес пе, қалай бұл? Бұл спорттың техникасын жетік меңгеру керек, алайда спортшы бұл тұрғыда енді бұл спорттың грэплинг спортының қыр-сырын жетік білгің келсе, келесі бейне ақпаратқа назар салып, бірге үйреніп көрелік. Олай болса, құрметті көрермен, экранға зер салыңыздар. Жаңалығын бағдарламасын бірге үйрейін егейдері. Қазіргі таңда көптеген жандар күрес спортымен айналысуда. Күрес спортының тағы бір түрі грэплингті үйренетін боламыз. Осы спорттың қыр-сырын үйрететін Берік Атақаев мырза. Берік мырза, грэплинг күресі қашан пайда болды, сол жайында айтып өтсеңіз? Бұл грэплинг спорт түрі негізінен осы 90-шы жылдан бастап ереже жекпе-жек енді қатты дамып қалған кезде фундаменті құрала бастады. Сонымен 2003 жылы Дубайда ең бірінші чемпионат мира официальный спорт ретінде қабылданды. Содан бастап қазір ең қарқынды дамып келе жатқан күрес түрінің бірі болып саналады. Грэплинг күресімен айналысуға ең басты не қажет, және ең басты мақсаты не болып табылады, сол жөнінде айтып өтсеңіз? Грэплинг күрес түріне не қажет дейтін болса, осы эпикировка жағынан әрине минималды да болады, максималды болады. Футболка немесе рашгард тек жабысып тұратын, және шорты. Абылайынша негізінен тағы адамдардың икемі өзінің желаниясына дейтін болсақ, техника ең бірінші желание әрине де. Контрольді қана. Контроль. Бірақ қысқа бір қолды аламыз, мына бір қол контроль. Осы кезде мына мысалы тұрамын деп ыңғайланып жатқан кезде қазды ауыстырамыз да мына аяққа салып жүреміз. Басқа енді мына осы жерден тартып алады. Грэплинг күресінің басқа күрес түрлеріне қарағанда айырмашылығын айтып өтсеңіз. Басқа күрестердің айырмашылығы, бұл жақта барлық күрестердің жиынтығы болғандықтан
правила жағынан минималды болады правила. Даже күрес мысалы жарысты форматта айтатын болсақ, күрес басталғанда бірінші 5 минутта ешқандай очко жоқ. Яғни сен қарсыластыңды өзің берілдіруің керексің. А 5 минутқа дейін ол деген берілмесе қарсыласың. Дальше өзі баллы система, яғни бал арқылы анықталады кім жеңгендігі. Ендігі прием кимура деп аталады. Кимураның көп позицияны сауғылады, бірақ біз боковой контрольдан жасалатын түрін көрсетеміз. Боковой контрольдан не қылам? Қойдым, мына контролер кеттім ғой, тіземді мойынға қойдым. Давление кетеді мойынға. И алдыға итерген кезде ол өзі айналатын, мен көрдіңіз ғой, айналып жатыр. Айналады, мынаққа шығамын да міне қолым уже салдым. Ол қолым защита етеді. Защита етсе де мен оны шығарып аламын. Өйткені мен қазір оның басын контролер кеттім. Адамның миында, аяғында лобный доляда неге тепе-теңдікке жауап беретін бір бөлігі бар, мен сол жерді қысып алғанмын. Сондықтан бұл жерден ол шығуы екі талай. Шамаға жақындап алғанмын, басын контрольдап алғанмын, қол шығарамын да міне мынаққа қайырамын. Бүгін біз грэпплинг күресін үйренген болатынбыз. Әрдайым шынығып сергек жүрейік. Аймақ тұрғындар назарына айта кетейік, өңіріміздегі Талсуат елді мекенінде орналасқан мүгедектерге арналған оңалту орталығы республикалық үздік әлеуметтік медициналық мекеме атты сайысқа қатысуда. Төменде көрсетілген 3w.engbek.gov.kz сілтемесі бойынша дауыс беріп, мүмкіндігі шектеулі жандардың өмірге деген құштарлығын арттыру мақсатында жасалып жатқан орталықтың қызметтің өсіп өркендеуіне қолдау көрсетейік ағайын. Ал қазір кезекті Армения елінің ұлттық валютасы драма туралы әлем банкноттарынан бірге білейік. Арменияның ұлттық валютасы драма деп аталады. Алғаш рет 1199 жылы күміс монеталы түрінде шығарылған. Драма валютасы қанық бояулардан тұрады, бетінде қорғаныш қабаты бар. Осыған дейінгі банкноттарда армян сәулетінің ескерткіштері, ұлттық оюлар және тағы басқа бейнелер бейнеленген болса, бүгінде аталған валютада Арменияның танымал тұлғаларының фотосуреттері қойылған. Мысалы, 1000 драма банкнотында жазушы Чаренстің портреті, артқы жағында Аррат таулар орналасқан. Заң жобасының артында ежелгі Ереван ғимаратының жанында арба мен жылқы суреттелген. Ал 50000 драма банкнотында Эхмиядин сарайының бейнесі және сол жағында христиандық туралы естелік жазуы бар. Орталықтың артқы жағында Сент қаласының бейнесі орналасқан. Драманың символы армян алфавитінің Я әрпі, көлденең екі жолмен қиылысқан. Әлбина, бір драма қанша теңгені құрайды екен білесің бе? Енді ұлттық банктің мәліметі бойынша бір драма 6 теңге 97 тиын екен. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бірер минуттардан кейін бағдарламамыздың төрінде жас әнші, талантты актер Бауыржан Нұрымбетов қонақта болады. Өнер иесіне қояр сауалдарыңыз болса, байланыс телефонымыз қосулы 279020, қала коды 7242 нөміріне қоңырау шалуларыңызға болады. Қазір кезекті Бауыржан Нұрымбетовтің орындауындағы «Сұлу қарындас» әніне берейік. Бізбен бірге болыңыздар. Жанарың көлімде
ғашық жиі көрмесем аңсарымсың асық жанарың жылы құрмет көрермен жаңа күнің төріне өздеріңізге уәдеткенізде әнші актер Бауыржан Нұрымбетов те келіп жайғасты. Жаңа күнің төріне қош келдіңіз. Біздің бағдарлама төрінен табылғаныңызға біз өте қуаныштымыз. Сыр еліне қош келдіңіз. Жалпы енді сыр еліне алғаш келуіңіз емес шығар. Жалпы енді бұл Қызылорда өңіріне келуіңіздегі басты мақсатыңыз турасында айта тұрсаңыз. Әрине, қайырлы күн. Сыр елі, жыр елі, өте қуаныштымын бүгін сіздердің арналарыңызға келіп сыр елінің халқымен отырғаныма жүздесіп өте қуаныштымын. Әрине, бұл менің бірінші сапарым емес Қызылордаға. 2012 жылдары осында келгенбіз. Қызылордаға жастар театры мен Астана қаласынан 10 күн осы Қазақстан Қызылорда телеарнасының залында біз 10 күн бойы халыққа концерт беріп, спектакль ойнадық. Сол себепті маған ыстық осы Қызылорда қаласы. Әрине. Енді Бауыржан, өзіңіз туралы айта отырсаңыз, өзіңіз қай жақтың тумасыз, қайда білім алдыңыз, отбасыңыз сізден басқа өнер иелері бар ма? Өзіңіз де тоқталыңыз? Жоқ, менің туған жерім Шымкент қаласы. Сол жерде мен білім алдым, кіндік қаным тамды. Оңтүстік Қазақстан саз колледжінің вокал мамандығы бойынша оқыдым. Сосын 2000 жылдары Астанаға кеттім, жоғары оқу орнында оқып. Қазір сол жерде жұмыс істеймін, сол жерде тұрамын, үйім бар, жұмысым бар. Бірақ жаңа айтып жатырсыз ғой, жас әнші актер деп. Жас әнші актердің алар жасы 2 жылдан кейін 40-қа келеді негізінде. Шынында керек. Бірақ енді әртіс болсын, біз өз өзімізді күтуіміз керекпіз. Жас көрінеміз керек. Жас көрінесіз. Әзірге әлі басым бос, өйткені әлі өз өзімді қимай жүрмін деп та. Өзіңіз айтып отырсыз, талантты актерсіз, сонымен қатар әншісіз. Мынау енді бір сұхбатыңызда осы әншілік анам, актерлік әкем деп қалдыңыз. Өте орынды. Жалпы енді өзіңізге қай сала жақын? Деймін, жақыны бар шығар енді. Жоқ, айта алмаймын. Маған екеуі де жақын. Өйткені мен айттым ғой, біздің тағы да айтамын, біздің әртістеріміз ренжімесін өздерін жұлдыз деп айтып жүргендер. Өйткені олар сахнада қақиып тұрып айту, ол мен үшін ол таңсық дүние. Өйткені Роза Рымбаева апамыз айтқан, Қуаныш қызы, әнші деген әртіс болу керек. Ол актер де болу керек, әнші де болу керек, биші де болу керек. Саңқырлы болу. Иә. Мен сол сияқты өзімді ойлаймын, мен әртіспін деп. Өйткені мен сахна ашқан кезде мен қақиып айтпаймын өлеңімді. Мен актерлық шеберлігімді көретін керекпін. Бір әнім, ол мен үшін моно спектакль. Мен соған образ беруім керекпін. Ол әрине образ бергеннен кейін киім міндетті түрде сәйкес болу керек. Әннің мәтіні, аранжировкасы сол сияқты. Екеуі де маған жақын. Өйткені мен талай конкурстарға бардым шетелге. Неліктен айтамын, мен өзімнен сұрап қоямын, неліктен маған елбасы үй берді деймін 2011 жылы тәуелсіздіктің 20 жылдығына. Өйткені мен Қазақстанда өзім атым шықпаса да, Бауыржан Нұрымбетов, Қайрат Нұртас сияқты, мен үкіметте жұмыс істеймін уже 15 жыл жұмыс істеп жатқаныма, театрда жұмыс істеймін, жастар театрында, Астана қаласы академиялық филармонияда жұмыс істеймін. Сонымен қатар Ақмола облысында Малиновка деген біз район бар, сол жерде де мәдениет үйінде жұмыс істеймін. И сонымен қатар мен шетелде қатысқан кезде мен Қазақстанның туын көтердім ол жерде. Шығыс Восточный базар дейді. Турцияда өткен Севели деген конкурстарда, Болгарияда өткен Саран деп конкурстарында мен алдым бас жүлдені. Сонымен қатар ол жерде мен өз қолтаңбамды қалдырамын, өйткені ол жерде жазылады. Олар жібереді біздің Минкультураға. Осындай әртістеріңіз келді деп алғыс хат жібереді. Ойлаймын сол сияқты мүмкін мен өзімді солай көрсеткен шығармын, өйткені сол жерде мен өзімнің вокал жағымнан бөлек актер шеберлігімді көрсеттім. Өйткені Европаның әншілерінің бүкіл стильдері біреу.
аузын ашса айқалай, диапазонын көрсет, бірақ қызық емес уже халық. Бауыржан мырза, енді біздің түсінуімізше екі саланы да бөле жармайсыз. Жармаймын. Әншілікте актерлікте маған өте жақын, жаныма жақын. Әрине. Енді Бауыржан, қазір шығармашыңызда нендей жаңалықтар болып жатыр? Қандай жаңа әніңізбен осы біздің барша көрермендерді қуантпақсыз? Иә, Құдай қаласа, мен 2015 жылы сол Астана қаласында, қазір Астана сарайы дейді ғой, Конгресс хол сарайында мен өзімнің жеке ән кешімді бердім. Өздеріңіз келесіздеріңіз, Жеңіс Қақова, менің өнердегі менің жақын әпкем, сырласым, сол кісі қонақ болып келді. Гүлнұр Оразымбетова сізден шыққан Қызылордадан, Маржан Арапбаева өзінің жерінде. Осы сыр елісі өте жақын сияқты. Өйткені енді біз Шымкент, Қызылорда, Тараз бәріміз оңтүстік болсын, жақын болып келеміз. Солар болды, сол бағдарламамды мен осы биыл ғана өзінің туған жерімде, Шымкент қаласында үлкен есеп беру концертіме бардым. Өйткені сол жердің мен кеткеніме уже болып қалды ғой, алла жаса 20 жылдай. Соған бармағаным көп болды. Солардың шақыртуымен өзімнің жеке ән кешімді алып бардым сол жаққа, сол бағдарламаны. Алла жаса енді осы менің осында Қызылордаға келген себебім 20 қарашадан бастап мен қазір уже кеше біз келістік. 10 күн бойы өзімнің жеке ән кешімді Қызылорда облысының бүкіл аудандарды аралап, точкасын осы Қызылорда қаласында береміз деген нені келістік. 20 қарашадан бастап жоспарлап отырмыз. Иә, жоспарлап отырмыз. Бүкіл Байқоңыр, Арал, Жалағаш, осы Қызылорданың барлық аудандарында. Да, иә, сондай. Бауыржан мырза, енді мынау еліміздің тұрғындары өзіңізді актер ретінде, әнші ретінде таниды, жаңа өзіңіз айтып өткендей. Жалпы енді осыдан бірнеше жыл бұрын өзіңіз Шіркін Лайф жобасына қатыстыңыз, белсенді қатысушы ретінде де таниды. Жалпы енді мынау танымалдылыққа деген алғашқы баспалдақты осы жоба ашты ма сізге? Қалай ойлайсыз? Негізінде Шіркін Лайф үлкен неге жол ашты? Иә, ол пиар мені қылды. Тағы да айтып өтем, маған көп дауыс берген сол кезде. Осы Қызылорда облысы мен білген жоқ, өйткені біз 2012-де келген кезде Қызылордаға араладық аудандарды. Сол кезде маған үлкен кісілердің барлығы, ол кезде қысты күні болды, ауылдың барлығы сағат 6-да малдарын қараң түседі ғой. Малдарын жайлап болған соң міндетті түрде соны көреді екен сағат 7-де. И маған дауыс берді. Өйткені мен шындықты айтатын болдым. Мен онда эфирде деп отырамын да, шыққасың ғой, деп айтпаймын. Мен эфирде қандай болдым, мен сонда да болдым өмірде. И сол себептен маған ойлаймын, халық шынайы болған үшін маған көп дауыс берді. Соның ішіндегі ат салысқан Қызылорда облысы болды. Әрине, оның алдында мен жас қанатқа қатыстым, бірақ мен өзі көп танылған жоқпын, білген жоқ. Біз тек қана өзімізге жұмыс істедік, конкурстарға қатысып дауысымызды көрсететін болды да, оны халық түсінбейді сен айқайлағаныңды. Сосын Шіркін Лайфқа енді амал жоқ қатыстым, бірақ маған ұрысты менің режиссерім театрдағы. Сен ұялмайсың мана, сол отырсың Бейбіт қорғанның алдында, кім болды, Динара Қырықбаеваның соның алдында өлең айтып тұрсың, как клоун сияқты. Олар қайта ұялмаймын, сенің екі біреміз екі дипломың бар деп айтты. Мен айттым, аға, маған керек дедім ат, менің жасым келе жатыр. Мен қой жаман пиар болсын, жақсы пиар болсын, мен шығуым керекпін, халыққа көрінуім керекпін. Жоқ, ойлаймын жаман емес, халық таныды, бағасын берді, маған ешкім ұрысқан да жоқ. Қарапайым халық, өйткені маған шыққан жоба болды бұл дейсің. Иә, маған сәтті, өйткені мен шындықты айтуға тырыстым. Біздің көптеген артистеріміз өздерін аша алмады, жасырын не қылды, как сыпайы болды, бірақ олар өмірде ондай емес. Барлығымыздың енді мынау түрлі жетістіктерге жетуіміз, мынау танымал болуымыз, бұл әрине бізді баптаған ұстаздарымыздан. Әрине. Жалпы енді мынау осы актерлік қырларыңызға, мынау әншілік қырларыңызға өзіңізді осы баптап, осы өнердің қыр сырын үйреткен ықпалдасқан ұстаздарыңыз турасында да біраз кен. Иә, ұстаздар, мен аллаға мыңдар айтамын алғысымды. Менің Құдайға шүкір халықтың қаһарман режиссер Әзірбайжан Мадил Мамбетовті мен сол кісіде білім алдым. Сол кісінің театрында жұмыс істедім. Сол кісімен бірге дастархандас болдым, сахнасы болдым. Біз Астанаға келген кезде сол кісі болған. Сонымен қатар менің өзімнің ұстазым, актерше білім берген Қазақстанның халық әртісі Гүлжан Аспетова деген кісі. Сол кісіде мен 4 жыл бойы білім алдым. Мен вокалдан берген мұғалім Жанат Бақтаева, жасыл Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, қазір Астана операда мұғалім. Сонымен қатар Бекболат Құрманқожаев, Нұрғанат Жақыпбай Қазақстан. Мен сол кісілердің қолынан тәрбие алдым, ол кісілердің оқығаннан кейін мен ойлаймын, өзімді жаман актер, әртіс деп айта алмаймын. Енді Бауыржан, бір сөзіңізде бағана музыкалық колледжін опера вокалында білім алыңыз деп қалдыңыз. Мен сізге осы орайда бір қолқа салсақ деп отырмын. Опера әнінен бір үзінді, қысқаша бір үзінді орындап берсеңіз дәл қазір. Олай болса, енді біз қазақи болып туылдық қой. Біз енді Шәмші ағамыздың әндерін сүйіп өстік, Абай атамыздың әндерін, сол Абай атамыздың.
желісінде жарайды айтып беріңіздерге шумам. Енді басқа тіс айтып, ой, мен тамағым дайын емес деп айта алмаймын деп айтам. Желсіз түнде жарып ай, сәулесі суда дірілдеп, ауылды маңа терең сай, тасыған келді. Тамаша. Бәрекелді, енді мынау сіздің ән шырқағаныңызды естіп отырып бізде бір ерекше таңданысқа түскеніміз рас. Бауыржан мырза, біздің тікелей эфирдегі уақытымыз шектеулі болғандықтан біз сізбен қоштасамыз. Сыр еліне келгеніңізге өте біз қуаныштымыз. Бағдарлама төрінен табылып мазмұнды сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Қызылорда еліне әрқашанда осылай жылы лебіздеріңізбен осындай өнер адамдарды қарсы алғандарыңызға өте қуаныштымын. Тек қана сіздерге күлде көңіл тілеймін, өзінде өмір тілеймін, тау суындай таусылмас мөлдір махаббат тілеймін. Қазақстан Республикасының туы қалай желбіресе, әрқайсыларыңыздың отбасыларыңызда туларыңыз солай желбіреп жүре берсін. Мен сіздерді сүйемін. Рахмет, Бауыржан, көп көп рахмет. Doo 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 do
Мемлекетіміздің құнды қазынасы адам десек, адамның басты байлығы оның денсаулығы екені белгілі. Елімізде жыл сайын тұрғындардың саулығын сақтау, өмір сүру ұзақтығын қамтамасыз ету мақсатында түрлі бағдарламалар қабылданып, ауқымды жұмыстар атқарылып келеді. Солардың бірі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі. Бүгінде бұл жүйенің екінші кезеңі жүзеге асырылуда. Осы орайда құрмет көрермен әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының облыстық филиалының директоры Бақыт Исмағамбетпен дәл қазір біз сұхбаттаспақпыз. Егер имамымызға қояр сауалдарыңыз не қосар пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефонымыз экранның төменгі жағында көрсетулі. Бақыт мырза, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Әлгінде ғана айтып өткенімізде елімізде осы бірінші шілдеден бастап, биылғы жылдың бірінші шілдесінен бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне жарна аудару науқаны басталды. Бүгінде қарқынды жүріп жатыр. Енді мынау түсіндірме жұмыстарының екінші кезеңі де басталды. Енді осы турасында да бір өзіңіз толыққанды тоқталып өтсеңіз. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі дегеніміз бүгінгі күнде уақыт талабы. Қазақстан өздеріңізге мәлім, алдыңғы 30-дықтың ішіне кіру басты мақсат қылып қойған. Соған кіру жолындағы бұл үлкен бір көрсеткіштің бірі бұл халық денсаулығы. Әрине. Халық денсаулығын өз деңгейінде жоғары жағдайға жеткізу үшін ол дегеніміз өмір сүру ұзақтығы, ол дегеніміз аналар өлімін төмендету, балалардың өлімін төмендету, мынау ең жиі кездесетін жүрек қан тамырлары болсын, тағы басқа ішкі аурулардың таралуын, өлім көрсеткіштерін төмендету арқылы біз жаңағы айтқан 30-дыққа жететіндей жағдайға келуіміз керек. Бұл 100 қадамның ішінде өзінің көрінісін тапты, 83 қадам осы біздің жүйенің өмірге келуімен тікелей байланысты болып отыр. Енді бұған дейінгі мемлекеттің Қазақстан азаматтарының денсаулығын нығайтуға, сақтауға жасаған еңбегі әрине шан теңіз. Бірақ енді мәселенің басын ашып айтатын үлкен бір дүние бұл әрине медицина саласының ақшаны көп жұмсайтындығы, көп талап ететіндігі, қаржыны көп талап ететіндігі. Өйткені біз жаңағы айтқан әлем өркениетінің ұлы көшіне ілесу үстіндеміз. Енді адамның денсаулығын орнына келтіру, жөндеу, диагноз қою, тағы басқа мәселелер өте үлкен қаржыны талап етеді. Өте үлкен цифрлық технологиялар, нәзік, өте керемет құралдар қазір дүниеге келіп жатыр. Қаржы дамитын, ең жылдам дамитын ғылымдардың қатарында біздің медицина ғылымы. Сондықтан әрине салаға үлкен инвестициялар келіп. Оның барлығын бір мемлекеттің қолынан келмейді. Бүгінгі таңда жаңағы айтқан алдыңғы 30-дықтың ішкі жалпы өнімінің 6-10% дейін медицинаға жұмсалатын шығындар құрайтын болса, ол біздің елімізде өкінішке орай 1.7%-ден аспай отыр. Мұның барлығы да әрине үлкен серпіліс жасауды қажет етеді. Сондықтан да елбасымыздың мынау алға қойып отқан мақсаты осы жүйені енгізу арқылы біріншіден медицина саласының қаржылық тұрақтылығын қамтамасыз ету, екіншіден медицина немесе денсаулық сақтау жүйесінің ішкі тиімділігін арттыру. Тиімділік деген ол түсінікті. Сондықтан осы жүйені іске енгізудің, жүйеге өмірге енгізудің бірінші кезеңі басталды деп айтуымызға болады. Үстіміздегі жылдың бірінші шілдесінен бастап бүгінгі таңда аталмыш қорға аударып жатқан аударымдарына жарналар аударып жатқан бұл жұмыс берушілер менен жеке кәсіпкерлер. Енді тағы бір айта кететін мәселе, ары қарай бұл нені дамытып кіргізіп мынау қордың толыққанды жұмысын бастау үшін біз осы 18 жылдың 1 қаңтарына дайындық жұмыстарын жүргізіп жатқанбыз. Бірақ өздеріңізге мәлім, парламент палаталарының біріккен отырысында елбасымыз үлкен алаңдаушылығын білдірді. Өйткені 2.7 миллиондай халқымыздың біраз бөлігі жаңағы айтқан өзін өзін қамтамасыз етіп отқан, оның ішінде қаржы төлеуге мүмкіндігі жоқтар да бар. Сосын мынау салық органдарында ақпараттық жүйелерде әлі өзін таппаған азаматтар бар. Осы азаматтар ертең жүйе кірген кезде осы жүйеден тыс қалып қоймай ма деген өзінің алаңдаушылығын білдірді. Сол себепті бүгінгі таңда қазір бұл мәселе талқылану үстінде, негізі жоспарланған 2018 жыл емес, тағы да 2 жылға шегеріп міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша көмек көрсету жағын, медициналық көмек көрсету жағын
20 жылға дейін кідірте тұру мәселесі бүгінгі таңда қаралу үстінде. Әрине, ресми ешқандай документ құжат шыққан жоқ, сондықтан біз оны толық осындай болды деп бүгінгі таңда айта алмаймыз. Бірақ осы мәселе елбасының деңгейінде, үкіметтің деңгейінде қазір талқылану үстінде. Қалай қандай шешім қабылданады, халыққа бұл жөнінде айтылатын болады. Бұндағы басты мәселе бүгінгі таңда аударылып жатқан қаржы аударыла береді. Осы қазан айының 13-ші жұлдызына 14 миллиардтың үстінде қаржы аударылды қазір. Жалпы осы жылдың аяғына дейін 6 айдың ішінде 23 миллиардты қаржы түсу керек болатын болжам бойынша. Болжам өзінің орнына келетін түрі бар, аударылу жағы жаман емес. Ендігі біздің үкіметіміздің ұсынып отқан ұсыныстары бойынша осы аударымдарды сақтап, белгілі бір жағдайда резервтер қорын қалыптастыру. Сөйтіп 20 жылға дейін жаңағы айтқан 2,7 миллион халқымыз бар ғой. Сол кісілердің жұмыссыздарына жұмыс ұсыну, бизнеске тарту, тағы басқа осындай жұмыс орындарына орналастыру вакансиялар. Осы мәселелерді шешу арқылы ол халықтың санын барынша азайту мүмкіндігінше. Сөйтіп шын мәнінде жарна төлей алмайтын халықтарды жаңағы айтқан 14 категория бар бізде, әлеуметтік аз қорғалған мемлекеттің есебінен жарналар аударылатын. Сол адамдардың санатына қосу мәселесі қаралатын болады. Жалпы енді бұл жаңа жүйені осы аймақ тұрғындарына түсіндіру, ақпараттандыру мақсатына жасалған жұмыстарға тоқталсаңыз, қалай жүзеге асып жатыр? Бірінші кезеңі осыдан бір жыл бұрын шілде айында бастау алды. Сол кезде біз бірінші кезекте әрине медицина қызметкерлерімен жұмыс жасадық. Сол кісілерді дайындадық бірінші кезекте, өйткені жүйені іске асыратын, алып баратын көбіне көппенді сол кісілер болады. Содан кейін 42 айынан бастап біз жұмыс берушілердің санатына шықтық. Содан кейін бар әрі-әрі үлкен ұжымдардың арасына барып осы түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Биыл қаңтар айынан бастап ол жұмыс өзінің жалғасын тапты. Біз енді мынау қарапайым халықтарға қарай шықтық. Сөйтіп, сәуір айының басында министрлік тарапынан үлкен ұран тасталды, бастама басталып, барлық халықтарға өз емханаңды таңда, өз емханаңа тіркел, өзіңнің әлеуметтік мәртебеңді анықта деген ұранменен үлкен акция жүрді. Сол акцияны біз осы шілде айына дейін аяқтадық. Сосын облыс көлеміндегі 269 елді мекенге арнайы жасақталған мобильдік топтар барып, халықтарға ауыз-бауыз түсіндірді, қолдарына жаңағы үгіт насихат документтерін таратты, листовка дейміз ғой енді, әртүрлі дизайнда жасалынған. Сөйтіп, халықтың енді 99 деп айтпай-ақ қояйық, 90%-дан астамы бұл мәселе жөнінде құлақтан. Мен енді мына теледидар, немесе әлеуметтік желілерді айтып отқаным жоқ, олар енді өзінің ретімен, жөнімен, жолымен жүріп жатыр. Осындай үлкен жұмыс жүргізілді. Енді мен медицина қызметкері болғаннан кейін өзім медицина қызметкерлерінің айрықша үлкен үлесін айтып кеткім келеді. Жергілікті денсаулық сақтау басқармасының басшысынан бастап, барлық медицина қызметкерлері, біздің техникалық қызметкерлерімізге дейін осы жүйені түсіндіруге үлкен атсалысты. Мен осылар сол кісілерге осы эфирді пайдаланып, үлкен өзімнің рахметімді айттым. Енді өзіңіз сөз басында айтып қалдыңыз, осы міндет әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне жарна аудару қарқынды жүріп жатыр деп. Жалпы енді жарна аударғаннан кейін тұрғындарда ерекше бір жоғары сапалы медициналық көмекті күтеді. Жалпы енді сіздің пайымыңызша осы біздің елімізден шалғай жатқан елді мекендердегі ауылдардағы емханалар мен ауруханалардың бүгінгі материалдық техникалық базасы қандай, арнайы бір сараптама жұмыстары жүргізіліп жатыр ма оларға? Енді жергілікті денсаулық сақтау басқармасының мәліметі бойынша 70% бүгінгі таңда осындай керекті медициналық керек жарақтармен жасақталған, ондай мәліметтер бізде бар. Әрине қаржы жетпейді. Өйткені бағана айтып кеттім, тағы да қайталап айтам, медицина саласының дамуы өте қарқынды, оған ілесу үлкен күшке түсіп, сонда да болса әрине қолдан келгенше мүмкіншіліктің бәрі жасалынып жатыр. Енді деңгейге біз бөліп қойғамыз, медициналық
көмектің көрсетілу деңгейін. Біз енді мынау аудандық деңгейден басталады ресми түрде. Ауданның барлық елді мекендерінен ауданға бір сағаттың көлемінде науқас жеткізілу керек. Бақыт мырза, осы жерде әңгімеміз үзе тұрса, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, желіде көрісіп тұр екен. Сәлеметсіз бе? Сіз байланыстасыз ба? Мен қонаққа қояр сұрағым бар еді. Осы мәмс жүйесі 2020 жылға дейін тоқтатылғанымен, осы біздің айлықтан әлі ұсталынып жатыр. Және ол не себеп ұсталынып жатқан, және қанша пайыз ұсталыну керек екенін білгім келеді. Рахмет. Жақсы, рахмет, көрерменіміз. Мен тағы да қайталап айтқым келеді. Мәміс жүйесі тоқтатылды деп мен ресми айта алмаймын, жаңағы айтып кеткен мәселе. Ол сөз болып жатыр қазір, сондай болуы мүмкін. Бірақ қазірге ресми ешқандай хабар келген жоқ, сондықтан тоқтатылды деп айту ерте әлі. Енді тоқтатылған менен жаңағы мен жарна төлеп жатырмын, бізден ұсталып жатыр деп жатыр. Мәміс жүйесі тоқтатылған жоқ, мәміс жүйесі бойынша тұрғындарға медициналық көмек көрсетіп әлі басталған жоқ. Осылай деп айту керек та. Мәміс жүйесі тоқтаған жоқ. 15-ші жылы заң қабылданды. 16-ші жылы, 17-ші жылы өзгерістер енгізілді. Ең соңғы өзгеріс 17-ші жылы 30-ші шілде күні нөмірі 80-ші Қазақстан Республикасы заңы шықты. Сол бойынша жаңағы айтқан пайыздық мөлшерлемелер азайтылды. Бүгінгі таңда 1% жұмыс берушілер өздерінің жалдамалы қызметкерлеріне 1% көлемінде не төлейді? Жарна төлейді, иә. Ал мынау жеке кәсіпкерлер ең төменгі 2 айлық жалақының 5%-ындай жарна төлейді. Енді бұл кісі айтып жатыр, жүйені тоқтатып қойса да менен ұстап жатыр деп. Жүйе тоқтаған жоқ, мен тағы да қайталап айтайын. Жүйе тоқталған жоқ, тек қана 18 жылдың 1 қаңтарынан бастап біз мәміс жүйесіндегі медициналық көмекті көрсетуді бастауымыз керек еді. Ол мәселе бүгінгі таңда әрі-сәрі жағдайда тұр. Егер ел билігі, үкіметіміз шешім қабылдаса, тоқталмайды, көмек бастай бересіздер десе. Оға қаржы қарқынды жүріп жатыр. Ол түсі, ол бөлек. Тұрғындар ол қаржы қалай айтып жатыр. Мен көмек көрсетіп жағын айтып жатырмын да. Сондықтан көмек көрсетуді бастай бересіздер десе, біз 1 қаңтардан бастай береміз 18 жылы. Жоқ, 20 жылы бастайсыздар десе, біз 18-ші, 19-ші жылда тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі шеңберінде айта береміз. Жарна төлене береді. Жарна төлене береді, өйткені заң бар. Ол заңды шын тоқтатқан жоқ. Заңның өзі солай аталынады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Енді белгілі бір тұрғындар осы жарнаның мөлшерін бақылап отыра алады ма? Арнайы сайт жұмыс жасайды ма? Ол кез келген адам өзінің қаншалықты аударғанын арнайы мына EGOV дейміз ғой, содан қарап отырады. Ол EGOV-тың функционалы бүгінгі таңда бар. Мен өзім тексеріп көрдім. Мен үшін осы сентябрь айына аударыпты 3669 теңге. Көрініп тұр қандай өзімнің жұмыс беруші мекемеме аударғаны туралы. Оны енді ана электронды цифрлық қолтаңбасы бар кісілер өзінің жеке кабинетіне кіреді. Сонда арнайы батырма бар. Міндеттелім медициналық жүйесі деген. Кез келген уақытта осы соны бассаң онлайн ғой, енді ол 24 сағат бойы. Енді жұмыс берушілерге жұмыс беруші өзінің жалдамалы жұмыскерлеріне әр айдың 15-іне дейін өткен айға қанша төлеген туралы ресми анықтама беруге міндетті. Яғни кез келген жалдамалы жұмысшы өзінің жұмыс берушісінен талап етуге болады деген сөз. Енді болашақта дәл қазір дайын емес, болашақта міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының жеке өзінің ақпараттық жүйесі іске қосылады. Сол кезде мынау естіп жатқан шығарсыздар, медицина саласын цифрлап жатыр ғой. Сол цифрлаудың аясында бұл іске асатын дүние, ол ендігі жылы бола ма, одан кейін бола ма, мен тап басып айта алмаймын, өйткені оны өмір көрсетеді. Сол ақпараттық жүйеде де әр адамның өзінің жеке кабинеті болады. Сол жеке кабинетінің өзінің денсаулық жағдайына байланысты қайда қаралғаны, емделгені барлығы да сол жеке кабинетте тұратын болады. Енді осы 42 айының 15-сінен бастап, қараша айының 15-сіне дейін емханаға тіркелу науқаны жүреді, осыған толығырақ тоқталсаңыз өзіңіз. Енді бұл алғашқы медициналық санитариялық көмек деген көмек түрі бар. Біздің заңымыз ол халық денсаулығы туралы, денсаулық жүйесі туралы кодекс. Сол кодекс бойынша медициналық көмектер бөлінеді ғой. Сол көмектің ең негізгі түрі бұл алғашқы медициналық санитарлық көмек. Яғни адамдардың
белгілі бір өзінің аумағында, тұру аумағында орналасқан емханаға тіркелуін алған. Яғни сіздің туғаныңыздан бастап, о дүниенің есігіне кеткенге шейінгі барлық өміріңіз сол емхананың қамқорлығында болады. Мысалы, бұл науқанның маңыздылығы сол. Бұл науқанның өте маңыздылығы Қазақстан Республикасының барлық азаматтары өзінің емханасына тіркеулі болу керек. Түсіндіңіз ба? Сонда сіз кішкентай баланың туғанынан бастап, о дүниеге кеткенге шейін барлық қажетті нәрсенің бәрін сіз өз емханаңыздан алуыңыз керек. Қажетті көмектің 75-80% емханада болады. Алғашқы медициналық санитарлық көмек. Түсіндіңіз ба? Иә, айта беріңіз. Бағдарлама төрінен тауып мазмұнды сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Сізбен қоштасамыз. Эфирдегі уақытымыз шектеулі болғандықтан жасап жатқан жұмысыңызға табыс, береке тілейміз. Аман сау болыңыз. Yeah.
жаныңыз шат күлкіге, позитивті көңілкеге толы болған қалайсыз ба? Онда біздің бағдарламаны күнделікті тамашалауды ұмытпаңыздар. Қызықты бейне жазбалар, ең үздік әзілдер, әдемі би және сіз бен бізге беймәлім ақпарлар ғаламтор қызықтар айдарында. Құрмет көрермен, біздің тікелей эфирдегі уақытымыз да өз мәресіне келіп жетті. Күн сайын жан жадыратар жаңалық пен таңымдық ақпараттар ұсынатын жаңа күн бағдарламасымен бірге болыңыздар ағайын. Біз ұсынған пайдалы кеңес, таңымдық ақпар, қызықты сюжет, сырлы сұхбат бәрі де тек сіздер үшін көрермен. Жаңа күн сіздерге тек жақсы жаңалықтарымен, жаңа бастамаларымен келсін. Амандықта жүздескенше. Түзу-түзу жолдарды, асулар мен жондарды, суретшідей сомдады дала. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы, көңілімді жайлады жаңа. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы, көңілімді жайлады жаңа. О, алыс түзу жолдар мен заулар, жүрегімде оттай сезімім барда, жетпіс бейтін қиялы.
қиял ойым кешеді самғап жүрегімде таңғырсын көне жолдар жаңғырсын өз таңбасын қалдырсын жолдар жүрегімде таңғырсын көне жолдар жаңғырсын өз таңбасын қалдырсын жолдар жолдармен заула жүрегімде отта сезімім барда жеткізбейтін қиялда бәрі бәрі алда оу дала шақырады алда таусылмайтын шексіз жолдарым арман әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға әлі талай аттанамыз ұзақ жолға жолдармен заулап жүрегімде оттай сезімім барда жеткізбейтін қиял алда бәрі бәрі алда оу дала шақырады алда таусылмайтын шексіз жолдарым арман әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға әлі талай аттанамыз ұзақ жолға